Ұлттық арна ұйытқы болған тағы бір жоба бүгін жеңімпазын анықтайды. Қазақстан дауысы балалар мега жобасында ақтық айқас. 6000 үміткердің ішінен оза шауып 4 өнерпаз бақ сынайды. Дода санаулы минуттардан кейін тікелей эфирде өтеді. Әріптесім Айя Мұталия қазір музыкалық жоба өтетін жерден тікелей байланысқа қосылады. Айя, финалға дайындық қалай жүріп жатыр? Ләйлә, жобаның финалы қазір бірер минутта басталады. Көріп тұрғандарыңыздай, қазір студияда соңғы дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Көрермендерде ақырындап жиналып жатыр. Жалпы байқаудың өзі 4 айға созылды. Осы уақытқа дейін қатысушылар көрмей тыңдау кезеңі, жарға жұғу және жекпе-жек секілді бір қатар кезеңдерден, сайыстардан өтіп бақ сынаған болатын. Олар осылайша әр командадан бір қатысушыдан тікелей эфирде жалпы финалға жолдама алды. Олар Толқын Забированың тобынан Нұрислам Тілеухан, әлемнің тобынан Жасмина Түзелова, Жұбаныш Жексенұлының тобынан Нұршат Құсанова мен Мархаба Сәбидің тобынан Мөлдір Базарбай бақ сынайды. Қазір финалистерден сұхбат алсақ, кішігірім мұнда жиналып қалыпты. Балалар қалайсыңдар? Көңіл-күйлерің қалай? Көңіл-күйлерің қалай? Көңіл-күй өте керемет. Керемет. Қобалжу бар ма енді? Не дегенмен бүгін ақтықсын ғой? Иә, бүгін соңғы шешуші сәт болғандықтан әрине қобалжу болады. Менде де әрине қобалжу бар. Сенде Жасмина? Қобалжу кішкене бар, бірақ сахнада оның бәрі таратылып кетеді. Бүгін қандай ән айтасыңдар? Ол құпия болып қалсын. Интрига ұстаймыз. Иә, бәріміз интрига ұстаймыз. Жақсы. Енді көрермендерге айтардың бар шығар? Иә. Көрермендерге айтарымыз, бізді қолдап, бізге жанкүйер болып, бізге қолдап, өздеріңіздің ұнаған қатысушыларыңызға дауыс берулеріңізді сұраймыз. Бүгін Қазақстанда осы балалар жобасының финалы. Ақтық мәре тамашалаңыздар, жібер болмаңыздар. Бізді қолдаңыздар, сіздер күтпеген тосынсыйлар өте көп болды, сондықтан бізге дауыс беріңіздер. Бізге дауыс беріңіздер, ұнаған қатысушыны таңдап дауыс беріңіздер, біз сіздердің сеніміңізді ақтаймыз. Жақсы, сәттілік тілейміз, құрметті көрермен, бүгін сіздерді бүгінгі шығарылымда әсем әуен, жалпы керемет шоу күтіп тұр, сондықтан өнерпаздарды қолдап бүгінгі финалды тамашалаңыздар және дауыс беруді ұмытпаңыздар. Бүгінгі жеңімпазды дәл осы студияда бірге анықтайық. Ләйлә, көп рахмет, Айя.